Ақиық ақын саф өлеңінің жүйрігі, қазақ поэзиясының мұзбалағы, ғасыр ақыны Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығы да келіп қалды. Жыл керуені алдыға жылжыған сайын Мұқағали Мақатаевтың артына қалдырған өшпес мұрасы қараңғы түн қойнауынан құпия сәулесін шашқандай жарқырай өркендей өсіп, айшықтала түсуде. Мұқағалидай перзенті бар халық шынымен де бақытты халық. Жазылар естеліктер мен туралы, біреулер жан еді дер өр тұлғалы, біреулер тұлпар еді дер де мүмкін, бүтінделмей кеткен бір ер тұрманы. Шыда, шыда, шыдай түс, шыдата. Шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үмітіңнің құлан иек құлатаңы, әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгінгіге, өмір өмір болмайды түңілуге, мәңгі сені жазбаған сүрінуге, қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын, шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағын, йоктырдың тәсілі мен қабылдағын, қалғанына бас ұрып бағынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда, тау құлатқан тасқынның ағысына, кір жуытпай кіршіксіз намысыңа, қарысуға болады алысуға. Мұқағали Мақатаев, Қарасаз. Мен бақыттымын, бақытты жерде туылдым, айналайын Қарасаз қасиетіңе суынын. Сенің әрбір бұлағың менің әрбір қан тамырым емес пе, қасиетті тұрағым, қасиетіңе суынын. Көктемде ерегішіп қазғынып, қара шөп тырналарға мәз болып, жыр қыстап туылмас ем сірә мен жаралмасаң өзің Қарасаз болып. Сонау жатқан жасыл таудың көлденең, алғаш рет ес білгенде көрген ем. Асқар таудың ар жағында ел бар деп, Қарасазым, айтылмаған сезімің, мен іздеген бақыттың сен сірә өзімең. Сенің ғажап табиғатың кімге айтам, кім болмаса өзі көрсе көзбен. Мұқағали Мақатаев, әке, әке сенің жақсылығың жасып барам, кез-кез келген тасып қалам, кез-кез келген жасып қалам. Мына өмірге бәрібір ғашық балам, құралақан емеспін қуаныштан, қуаныштар алдында құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенмен, өмір сүріп келеді тыр арыстан. Өкінбе әке, отың бар сөнбейтұғын, ол мәңгілік жанады көрмейтінім, ұрпағың бар ел мен ер намысы, тірі тұрса қауіп бермейтұғын. Өмір, өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай-пай өмір, өтесің ау бір күні. Болмағандай жүрмегендей сенде біз, кетеміз ау, әй кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда далан ау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Мен қарапайым қарттарды сүйемін. Не деген керім еді, не біледі осы жұрт, не біледі. Бабалардың баласы қариялар сиреп бара жатқандай көрінеді. Сақалыңнан айналайын қарт бабалар, ұрпағыңа не айтсаң да артта қалар. О тірі шежірелер қалдырыңдар, қанекей нелерің бар салтқа жарар. Қанекей нелерің бар аталарым, ұрпағыңа ұран қылып апарармын. Сенімдерің ақтаймын, ақтаймын да, сендердің мұрагерің атанамын. Осы дәстүрлі іс-шарамызды колледжіміздің бір Тойрем А тобының білім алушыларына жолдаймыз.